Армысыздар қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде Жетісу адалдық алаңы хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Еңбекші Қазақ ауданы әкімінің орынбасары Бидаев Айбек Дүйсенбекұлы. Айбек мырза, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Біздің енді хабарымыздың аты осы Жетісу адалдық алаңы. Бұл жерде негізінен мынау осы жобаның басты мақсаты адалдықты, парасаттылықты насихаттау. Сосын сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырып отырамыз. Біздің студиямызға келген әрбір қонақ әдетте осы жемқорлықпен қалай күресу керек деген сұраққа жауап беріп, өзінің тәжірибесімен бөлісіп жатады. Біз де содан бастасақ. Қалай ойлайсыз, жемқорлықты жеңуге бола ма, не істеу керек? Енді біріншіден енді жемқорлыққа келетін болсақ, мемлекеттік қызметкер ретінде айтарым. Енді аудан әкімінің орынбасары болғаннан кейін мемлекеттік қызметте істегеннен кейін әрбір мемлекеттік мекеменің өзінің жоспары болады. Осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы. Сол сияқты бізде де аудан әкімшілік тарапынан межведомство жаңа комиссия құрылған. Ол комиссияның төрағасы аудан әкімі. 90-на бір рет комиссияның отырысы болып отырады. 90-на бір рет комиссияның отырысы отырады. Аудан әкімі өзі өткізеді. Яғни енді ол жерде қандай мәселелер қарастырылады? Қарастырылған енді осы күнделікті жаңа өзі айтып отырмыз ғой. Мысалы жемқорлықтың алдын алу басында комиссияның отырысы міндетті түрде болады. 90-на бір аудан әкімі қатысып. Екіншіден әрбір осы сияқты мекемелердің бәрінде жоспарлары бекітілген. Жоспарға сай әрбір мемлекеттік мекеме өз жұмыстарын атқарады. Одан кейін енді айтатын болсақ, тағы да басқа мына білім саласына келетін болсақ, білім саласында да бұл мәселелер қолға алынған. Мысалы адал ұрпақ деген жоба бар. Мектепте ашық сабақтар өтеді. Осы мектеп жанындағы кітапханаларға осы адал ұрпақтардың стендтары бәрі ілінген. Одан кейін енді тәрбие отбасынан деп атады ғой. Енді әрбір бәріміз отбасынан шыққаннан кейін енді адам затының ала жібін аттама деп әкеше тәрбие берген әрбір отбасына. Сондықтан енді бұл алдын алу бірінші отбасынан басталады деп ойлаймын. Енді айтып атады, қоғам болып күресу керек дейді. Қоғам болып күресу үшін мен ойлаймын, енді бірінші отбасынан басталу керек шығар. Ол бірінші қоғамда күресу үшін отбасынан тәрбие алып келіп күресу керек шығар деп ойлаймын. Одан кейін де мынау ашық жерлерде, халықтың көп шоғырланған жерлерде мынау үгіт насихат құралдары ілінеді. Мысалы қазір айтады ғой, баннерлар ілінеді. Одан кейін мынау ауданда әрбір мемлекеттік мекемелерде мынау видеороликтер түсіріліп әлеуметтік желілерге салынып отырады. Жаңағы кітапшалар жасалып таратылады. Осындай жұмыстар атқарылған. Осы жерде мына сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттігінің мәліметін келтіре кетсем, 2020 жылдың осы 9 айында Еңбекші Қазақ ауданында жемқорлыққа қатысты 5 қылмыстық іс тіркелген екен. Бұдан сіздің хабарыңыз бар ма? Қандай жұмыс жасап жатсыздар? 5 тіркелген енді нақты білмейді екен, бірақ бізде 2019 мен 20 жылға нақты ондай мәлімет жоқ. Бір ғана мәлімет бар, бұл мына жұмыспен қамту орталығының директоры бізде осы өз қызметін асыра пайдаланған үшін ұсталған болатын. Бүгінгі күнде мына сот нелері жүріп жатыр. Сондықтан оны күтіп отырмыз. Оны сот шешеді ғой. Ол сол жаңағы өзінің қызметін асыра пайдаланды ма или асыра пайдаланбады ма. Ал қалған ешқандай бізде 2 жылда ондай болған жоқ ауданда. Жақсы, жалпы бұндай әрекеттер орын алмау үшін мемлекеттік қызметкер нені қаперде ұстау керек? Қандай болу керек? Мемлекеттік қызметкер енді мемлекеттік қызметке келгенде де ол жай келмейді ғой. Мемлекеттік қызметке келу үшін определенный жаңағындай бір арнайы процедуралардан өтіп келеді. Мемлекеттік қызметкердің жаңағы бірінші жоғарғы білімі болу керек. Екіншіден ол мемлекеттік қызметті жаңағы конкурс арқылы алынады. Ол конкурсты жергілікті жерлерде, әкімшіліктерде или әрбір мекемеде мемлекеттік өзінің персоналды басқаратын бөлімдер болады. Бөлімдер конкурсқа береді. Конкурсқа бермей тұрып енді мына облыстық мемлекеттік қызметтер агенттігінен рұқсатын алып конкурсқа беріледі. Одан кейін мерократия деп атамыз жаңағы міндетті түрде ішкі конкурс болады және жалпы конкурс болады. Одан кейін енді мемлекеттік қызметке орналасқаннан кейін де мысалы біздің өзімізде бұл күнделікті аудан әкімінің таңертеңгі жиналысында осы жемқорлыққа қарсы күресті міндетті түрде айтып отырады. Біздер де өздеріміз әкімнің орынбасары ретінде әрбір бөлімге күнделікті бұл. Әр 90-ды күтіп отырмаймыз, айды күтіп отырмаймыз. Бұл күнделікті мемлекеттік қызметкерлерге өзін басшы тарапынан айтылып отырады. Енді әртүрлі жағдай ғой. Дегенмен кейде осындай әрекеттерге мынау әлеуметтік жағдайға байланысты барып жатады.
Қазір мемлекеттік қызметкерлердің жалпы жағдайы қандай? Мемлекет тарапынан қандай жағдай жасалған сіздерге? Мемлекет тарапынан енді қазір әр түрлі бағдарламалар жасалып отыр ғой мемлекеттік қызметкерлерге. Мысалы, дипломмен ауылға деген бағдарламалар бар. Жұмысқа шақыру кезде мысалы сол жұмысқа келген жерден пәтермен қамтамасыз етеді. Басқа да енді мемлекеттік мысалы нелер бар, мотивациялар көп қой, әр түрлі жасалып отырады. Мемлекеттік қызметкерлер енді жалпы жағдайлары дұрыс бүгінгінде. Енді қазіргі заманға лайық жастар мен ойлаймын, олар мұндайға көп бармайды, жемқорлыққа. Өз басым солай ойлаймын. Өйткені көз ашық, көкірек ояу, білімі бар, білікті азаматтар келіп отыр ғой қазір. Енді жаңағыдай іріктеуден өтеді. Сондықтан сонда да күнделікті бұл айтылып отырады. Мына ковидтің таралуына байланысты көп салаларда жаңа түрлі проблемалардың бар екендігін де байқадық, иә. Және көп салмақ осы мемлекеттік мекемелерге түсті. Жаңағы блокпостарға байланысты, медицина қызметкерлеріне байланысты, қазір мысалы онлайн оқыту бойынша білім саласы да сыналып жатыр деген сияқты. Жалпы осы індеттің таралуына байланысты жұмыстарыңызда өзгеріс болды ма? Қай жерде бір қиындықтар туындады? Енді осы індетке байланысты айтатын болсақ, 2020 жылдың март айынан басталды ғой індет. Осы сол кезден бастайтын болсақ, ең облыста осы біздің аудан болып бірінші басталды осы індеттің тарауы. Ол өйткені мына дачный массивтарда болды бізде. Сол себептен де осы комиссияның төрағасының орынбасары болдым мен. Осы ковид бойынша үлкен жұмыстар атқарылды. Бүгінгі күнде де бүгінгі сол күндерге қарағанда бүгінгі күндер қазір жақсы ғой. Өйткені мысалы мынау төтенше жағдайларды біздің өзіміз бірінші рет көрдік. Біздің өзіміз мысалы зам әкім болып жүріп бірінші рет көрдік. Қазіргі күнге мына екінші балнасына уже нақты дайынбыз. Бірінші кеткен кемшіліктерді екінші жыл болдыртпауға тырысып жұмыс жасап отырмыз. Ол енді айта кететін болсақ, бірінші очередь мынау біздерде енді облыс әкімшілік тарапынан, аудан әкімшілік тарапынан мына медицина қызметкерлерінің жағдайын жасау, жаңағы красный зонада жұмыс істеп жатқан медиктерді басқа жерге орналастыру, тамақ мәселесі бар, чтоб өзінің отбасымен қарым қатынаста болмау үшін бар жағдайлар жасалып отыр. Мына онлайн оқыту бойынша қазір проблема жоқ па? Оқушылар барлығы онлайн оқыту бойынша әрине проблемалар бар. Бізде енді 84 мектеп бар аудан бойынша. Ол мемлекеттік мектептер 84, 2 жекеменшік мектеп бар. Онлайнға келетін болсақ, енді шалғай жатқан ауылды жерлерде мынау интернет мәселесі көбінесе болып жатқан проблема. Дачный массивтарда болатын, мысалы кезінде подвозбен тасымалданып оқып жатқан оқушыларда проблемалар бар. Бірақ бүгінгі күнде мемлекет енді әрбір осындай аз қамтылған отбасының балаларына жағдай жасап отыр, компьютерін беріп жатыр, планшеттерін беріп жатыр, қолдан келген жағдай жасалып жатыр. Проблема жоқ емес, бар осы интернет мәселесі. Әлі интернет жетпейтін ауылдар бар ғой, елді бар біздерде мысалы 9 садоводческое обществоларда проблема. Мысалы бүгінгі күнде жаңағы мемлекеттің берген роутерларын, вайфайларын, ноутбуктарын апарып сөйтіп оқытып жатырмыз енді. Сіздерде мынау үш ауысымды мектептер бар ма? Бұл салада проблема бар ма? Енді жақсы сұрақ, конечно. Бүгінгі күнде Алматы қаласына жақын орналасқан аудан болғаннан кейін 54-55 мыңдай оқушы бар. Бүгінгі күнде 5,5 мың мұғалім жұмыс істейді. 5 мектеп жаңағы үш ауысымды бізде оқиды. Бұл мәселе жалпы шешілуі мүмкін бе? Жоспарда бар ма? Мәселе бүгінгі күнде осы үш ауысымды мектептердің екеуінің қазіргі күнде екеуіне ақша бөлінді. Екі мектепке, ол мына Ташкент Саз ауылында Абдуллиннің атындағы орта мектеп, бүгін Қазақстан ауылындағы Қайыпов орта мектебіне 300 орыннан жапсар жай салынады. Биылдан келесі жылға дайын болады, Құдай бұйырса. И тағы да Төле би деген ауыл бар. Төле биге бүгінгі жылда 450 орындық мектептің құрылысы басталады деп күтіп отырмыз. Жақсы жаңалық екен. Сәтті болсын. Рахмет. Енді қазір мына осы Жетісу адалдық алаңы жобасының негізінде Open Space деген бір форматқа көшіп жатыр кейбір мектептер. Сіздерде мұндай бар ма жаңалық? Біздерде де бар, көшіп жатыр. Уже жаңағы пилотный ретінде уже бізде біршама мектептер көшті. Нақты несі жоқ, менде көшіп оқып жатыр. Айбек мырза, қазір жер жерде сервистік әкімдіктер ашылып жатыр.
Sizlerde мындай жаңалык бар ма? Болса, қалай жұмыс жасап жатыр? Бізде де мындай сервистік акиматына 25 сентябрь күні ашылды. Облыстық жемқорлыққа қарсы сыбайлас агенттігінің бастығының бірінші орынбасарының қатысуымен аштық аудан әкімшілігінің орталығында. Бүгінгі күнде 8 мемлекеттік мекеме сол жерде жұмыс жасап жатыр, мамандары отырып. Ал енді осындай жобаны біз мына Шелек ауылында халықтың көптігіне байланысты 40 мың халық тұрады, соған байланысты сол Шелектің әкімшілігінде де осы ноябрь айының соңына дейін ашсақ па деп жоспарлап отырмыз. Жалпы тиімділігі көп қой. Тиімділігі өте көп. Бүгінгі күнде кезінде адамдар келіп, жаңа кімді қайдан іздер білмей жүрсе, бүгінгі күнде әкімшілікке кірген жерден кеңесшілер қарсы алып, кімді қайда екен жаңа 8 не бойынша отырғызып, керекті кеңестерін бәрін береді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына сәйкес қой, ашықтық, жариялық. Ашықтық, жариялық. Осы бағытта тағы да қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Ашықтық енді бәріміз мемлекеттік қызмет болғаннан кейін қазір енді айтып отыр ғой, ашықтық мемлекет жаңа еститін мен сондай деп айтып отыр. Сондықтан енді қазір бәрімізде де әлеуметтік желінің дамығаны, қазір Facebook, Instagram, ВКонтакте сияқты парақшалары бар. Тұрғындармен байланыста тұр. Тұрғындармен ашықтықта байланыстамыз. Әрбір жаңағы аудан әкімшілігінің жеке әлеуметтік несіне келіп түсетін сұрақтарға міндетті түрде жауап болады. Ашықтық бар деген сөз. Оны күнделікті өзіміздің қадағалауымызда қандай да бір ұсыныстар, сұраныстар түсіп жатса, міндетті түрде жауабын алады. Ал жеке мәселе бойынша енді ол жерге жария жазбай келіп мысалы сөйлескісі келетін адамдар болады ғой, өзінің жеке мәселесімен. Міндетті түрде. Қабылдау қандай тәртіппен жүреді? Қабылдауға да қазіргі жағдайға байланысты мына санитарлық нормаларын бәрін сабырлайт етіп отырып, ара қашықтықтарды ашық ұстап, сөйтіп қабылдаймыз ғой, міндетті түрде ондай адамдар болады. Аудан халқын көбіне алаңдататын қандай мәселелер? Қандай мәселелер десе, бүгінгі күнде де мәселе көп қой. Ауданда халық саны көп, 300 мыңнан астам халық бар. 137 жаңа саяжай бар. Бүгінгі күнде халықтың әлеуметтік мәселелері көп. Мен бір атап айтатын болсақ, бүгінгі күнде мына көпбалалы аналар жер кезегінде тұрған, үй кезегінде тұрған осындай мәселелер ғой. Нақты күнделікті келетін көбінесе қазіргі карантинге байланысты осы мектептің оқуы байланысты, одан кейін осы ата-аналардың жаңа көпбалалы ата-аналардың үй жер мәселесі көбінесе. Енді мен өзім әлеуметтік саланы басқарған кейін нақты осы сұрақтар жиі болады, жиі кездеседі, жиі қабылдап, жиі жауап беріп жатамыз. Енді осындай мәселелерді шешу үшін қандай ауқымды жобалар жүзеге асып жатыр? Мысалы, тұрғын үйлер салынып жатыр ма деген сияқты мәселелер. Енді жалпы биылғы алатын болсақ, ауданда 60 пәтерлік үй салынып, биыл осы халыққа конституция күніне таратылып берді аудан әкімімен. Оның ішіндегі жаңағы 20 пәтер мынау көпбалалы аналарға берілді. Ендігі қазір проектный сметный документация дайын болды. 3 пәтер салсақ деп жоспарлап отырмыз. Ол 60 пәтерлік үйлерден 3-ү. Оның екеуісі мына Есік өңіріне ауданның орталығына салынады. Бір пәтерді мына Шелек ауылына салсақ па деп отырмыз. Шелек ауылы енді кезінде жеке аудан болған ауыл ғой. Ол жерде де халықтың саны бір ауылда 40 мың бүгінгі күнде. Өз жеке больницасы бар, басқасы бар, бір ауылдың өзінде 9 мектеп бар. Сол себепті де бір үйді сол жерге салсақ па деп отырмыз. Осы көп балалы аналарға арнап 180 пәтер. Ал көп балалы аналар кезекте тұрған бізде 220 адамдай бар бүгінгі күнде ауданда. Сонымен келесі жылға 90%-ға осы көп балалы аналардың проблемасын шешсек па деген жоспар бар. Жақсы. Мына ауданға келіп, ақша құйсам, жұмыс істесем деген азаматтар келсе, оларға қандай қолдау бар? Мысалы, жер беруге бола ма? Басқа заңды тұрғыдан қандай бір қолдау көрсете аласыздар? Енді міндетті түрде мысалы ауданның өзінің патриоттары көп қой. Ауданнан шыққан, сол жерде туып өсіп, сол жерде мектеп бітіріп, қазір өзіңіз айтқандай жаңағы рухани жаңғыру аясында да ауданда 200 миллионға жуық ақша құйылды осы 2 жылдың ішінде. Біраз жобалар іске асты. Оның ішінде атап өтетін болсақ, Есік қаласында 2-3 жерге жаңағы топ тебетін алаңдар салынды. Мына Шелек ауыл, Шелек өңірі жағында Бижанов деген ауылда кезіндегі совет үкіметінен қалған спорт комплексті сатып алып, мемлекетке өткізіп берді. Сондай азаматтар көп, ондай болады. Одан кейін енді өз кәсібімді істеймін деген, инвестиция тартамын деген азаматтар көп. Бүгінгі жылға біраз енді инвестиция тартылды. 2000
19 жылда алатын болсақ 31 миллиард инвестиция болған 19 жылға. Биылғы жылға 20 жылға 38 миллиард инвестиция жалпы аудан бойынша. 38 миллиард. 38 миллиард. 21 жылға енді осы 40 миллиардтың үстінде жоспарлап отырмыз. Жалпы кәсіп ашам деп келген кәсіп ашам деген шағын және орта бизнесте де мысалы қарқын бар бізде өсу. Жұмыс істеп тұрған шағын кәсіпкерлердің саны бүгінгі күнде 18894 адам құрады. 97.9% аудан бойынша алған кезде. Қазіргі уақытта 34 мың адам осы жұмыспен қамтылып отыр, осы 18 мың. Жоқ, қандай көмек қолдау бар деген ғой? Көмек қолдау енді мемлекет тарапынан барлық қолдаулар бар ғой. Енді өзім жобасын алып кеп дәлелдеп, жаңдай жобасын нақты не қылатын болса, жер беру мәселесі бар. Көбінесе жер сұрайды ғой бизнес жүргізу үшін. Әрине. Мемлекет тарапынан, әкімшілік тарапынан бар қолдау көрсетіп отырмыз. Жалпы ауданның бюджеті қандай және қандай салаларға басымдық беріледі ақша бөлінген кезде? Бюджетті айтатын болсақ, енді экономикалық нелер бойынша 2019 жылға бюджет ауданның 31 миллиард болған. 2020 жылға 48 миллиардтай бюджет бөлініп отыр. Оның енді биылғы жылға көріп отырсы, өсім қандай екен. Мынау ДКЗ дейді ғой, дорожный карта заңсыз арқылы биылғы жылға бізде 106 проектке ақша бөлінді, 9 миллиардтай қосымша. Атап өтетін болсақ, мектепті алатын болса 46 ішкі дәретханаларды күрделі жөндеуден өткізді. Көптен келе жатқан 8 ауылдың ауыз су мәселесі шешілмей отырған, сол мәселеге 3,5 миллиард қаржы бөлінді осы жол картасы аясында. Өте маңызды бір мәселе. Ол 3 жылдық жоба, биылдың өзінде 1 миллиард 200 миллион игеріп отырмыз. 2020 жылы аяқтайды дейді. Бұл енді сонша қаражат бөлінгеннен кейін бұл қаражат 70-80 мың адамды ауыз сумен қамтиды. 8 жаңағы ауылды мекенге тартылады. Мына індеттің таралуы кәсіпкерлердің жұмысына әсер етті ғой. Дегенмен кейбір тоқтап қалған өнеркәсіптер бар ма? Қандай жағдай жалпы? Енді міндетті түрде әсер етті, бірақ нақты тоқтаққа бүгінгі жұмысын жаңағыдай толығымен жауып қойған ондай кәсіпорындар жоқ ауданда. Бірақ әсері болды, иә? Әсері болды міндетті түрде. Сіздерден кейде көмек сұрап жатқандар да бар шығар, иә? Көмек сұрап жатқандар болады. Олар болғанда да енді бүгінгі күнде осы карантинный мәселені жаңағы жеңілдетуіне келіп сұрайды ғой. Нақты айтқанда осы бірақ мәселе. Бірақ жағдайды түсіндіреміз. Облыстың санвырашын шығарған жаңа қаулысымен таныстырып, жағдайдың бәрін толыққанды түсіндіріп отырамыз. Күзгі жиынтерің қалай болды? Ауыл шаруашылығы жалпы енді аудан көбінесе ауыл шаруашылығына табыс табады ғой. Қандай жақсы жаңалықтар бар? Ауыл шаруашылығы енді біздің аудан аграрлық сала болғаннан кейін міндетті түрде енді основном енді қазіргі алма бағы отырғызу ғой. 10 мың гектарға дейін алма бағы отырғызылған. Оның 1,5 мың гектары бүгінгі күнде интенсивный саттар отырғызылған ауданда. Оған енді алмаға сұраныс бар шығар, иә? Алмаға сұраныс бар, жаңағы сұраныс бар. Бүгінгі күнде енді сол сақтайтын хранилищелер салынып жатыр, инвестициялар, біраз шаруалар бар бұл мәселе бойынша да. Биылдың өзіне тағы да 400-500 гектар жылға тағы алма отырғызамыз деп отырған азаматтар бар. Яғни оның алатын адамдар бар ғой әйтеуір, иә? Бар. Бізде енді мына нарықта көбінесе Қытайдың алмалары көп болып кетті ғой. Арзан болады, жылтырап тұрады, бәрі соны алып жатады. Міндетті түрде бар ғой. Енді сонша 10 мың гектар алма егіліп отырғаннан кейін сұраныс бар. Көбінесе шетелге шығарады ғой, Россияға, көрші жатқан Өзбекстан сондай экспортқа. Қазір бізде мынау теплица деген жақсы дамып жатыр. Ауданда да бар шығар, иә? Теплица бар бізде, бірақ енді сондай көп емес. Азын-аулақ теплица бар, бірақ енді бүгінгі күнде жаңа өзіңіз айтқандай келіп жатқан азаматтар бар, жоспарларын алып келіп келесі жылға жоспарлап отырмыз. Біраз теплица салуға. Енді ауыл шаруашылығында тағы да қандай алмадан басқа? Ауыл шаруашылығында енді қазір алатын болсақ, мынау алма мастер фильдс деген қаратұр округінде жаңағы 100 гектарға бақ отырғызып жатыр. Тағы да осы кісілер мынау Ақши округінде 1000 бас ірі қара малға жаңағы бордақылау салып жатыр. Бордақылау салып, сол жерде жаңағы соятын цехына дейін салып жатыр.
Мындай энди жобалар бизде бир неше ауданда. Мына энди осы биылгы жылга басталатын жоба болсо. Қазір енді мына тұтынатын тауарлар дәл осы індет таралған кезде кейбіреулер қатты қымбаттап кетті. Басында адамдар көптеп бәрін сатып алуға тырысты. Бас жағында бағаны бақылай алмай қалған жағдайлар да болды. Қазір енді тұрақталған шығар, бұны қаншалықты бақылауда ұстап отырсыздар? Бүгінгі күнде енді ауданда нақты қадағалауда ұстап отырмыз. Мына мониторинг группа өз жұмысын атқарып отыр. Біздің ауданмен алатын болсақ, мына гречка мен қантқа ғана баға көтерілді, қалғаны бәрі тұрақты. Жалпы бүгінгі күнге дейін тұрақты. Басында болды. Жаңа өз нелерімен бағаны өсіргендер, жаңа мониторинг группаның үлкен жұмыстары атқарды. Сол екі жағы неге ғана баға біраз қымбаттап тұр бүгінгі күнде аудан бойынша. Жақсы, енді бүгінгі эфирді пайдаланып аудан тұрғындарына айтар тілегіңіз болса, өтінішіңіз болса. Енді тілек ел жұрт аман болып, заманымыз тыныш болып, істеп отқан ісіміз енді халыққа қызмет етіп отқаннан кейін адал қызмет етеміз дейміз. Тілек сол. Жақсы, ал мемлекеттік қызметкерлерден сұрайтынымыз? Мемлекеттік қызметкерлерін сұрайтынымыз енді тағы да айланып келгенде сол ғой, ел жұртына, халқына адал қызмет ету. Жақсы, Айбек мырза бүгін студиямызға келіп, жалпы ауданның хал ахуалы жайлы көптеген сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп көп рахмет. Аудан халқының жағдайы жақсара берсін, ел аман жұрт тыныш болсын дейміз. Ал қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тамам. Келесі Жетісу адалдық алаңында жүздескенше аман сау болайық.